Сәлеметсіздер ме, 6 сынып оқушылары? Мен сіздермен Қазақстан тарихы сабағында кездескеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі сабақта сіздер Қыпшақ этносының және Қыпшақ хандығының шығу тегі туралы білесіздер. Қыпшақтар мен қимақтардың этникалық байланысын анықтайсыздар. Қыпшақтардың Еуразия аумағындағы этникалық процестердегі рөлін ашасыздар. Ал сіздер мына сұраққа жауап беріңіздер. Неліктен Алтайдан Еділге дейінгі жерлер Дешті Қыпшақ деп аталды? 8-9 ғасырларда орта ғасырлық авторлардың жазбаларында шығыста қыпшақтар, Ресейде палуфшылар, Еуропада командар деп аталған тайпа атауы пайда болды. Алдымен есімізге түсірейік. Сұрақтар, содан кейін жауап шығады. Сұрақтар. 11 ғасырдың басына дейін Қазақстан территориясында қандай мемлекеттер болған? Бұрын Қазақстан территориясында түрік, түркеш, қарлық, қимақ қағанаттары болған. 8 ғасырдың аяғында қимақ одағының құрамына енген ең көп тайпа қалай аталды? Қимақ одағының құрамына енген ең көп тайпа қыпшақтар болды. Орталық мемлекеттің әлсіреуімен қимақ қағанатының келу себептерін атаңыз. Қыпшақ көсемдерінің үздіксіз билікке ұмтылуы күресінен. Жарайсыздар оқушылар, тамаша. Енді суреттерді мұқият құрастырып, сабағымыздың тақырыбын анықтайық. Барлығы дұрыс, жарайсыздар. Біздің сабағымыздың тақырыбы Қыпшақ хандығы. Қыпшақ этнонимі алғаш рет 8 ғасырдағы ежелгі түрік руникалық ескерткішінде айтылды. Қыпшақтар ежелгі түркі тайпалары. Олар қазақ халқының және басқа түркі тілдес халықтардың қалыптасуына негіз болған. Бұл орта ғасырда Орта Азия мен Шығыс Еуропа территориясын мекендеген үлкен саяси бірлестік болды. Қазақстан аумағында қыпшақтардың этникалық қауымдастығының қалыптасуы келесі кезеңдерді қамтиды. Бірінші кезең. Қимақ тайпалық одағы ядросының қалыптасуымен байланысты. Онда 7-8 ғасырларда қыпшақтар маңызды рөл атқарды. Қимақтар мен қыпшақтар Алтайдың солтүстігінде және Ертіс өңірінде өмір сүрді. Екінші кезең. 8 ғасырдың аяғы, 9 ғасырдың екінші жартысы қыпшақтар Алтай мен Ертіс өзенінен шығыста оңтүстік Орал таулары мен батыста Еділ өзеніне дейін қимақ қағанатының құрамына кірді. Үшінші кезең. 11 ғасырдың ортасында қыпшақтар оғыздарды Сырдария мен Каспий даласынан қуып шығарып, Еділден өтіп, аз уақыттың ішінде Дунайға жетті. 11 ғасырдың екінші ширегінің басында бұрын жазба деректерде болған Мафазат Альгуздың орнына Дешті Қыпшақ, яғни қыпшақтар даласы атауы пайда болды. Тарихи географиялық аймақ Дешті Қыпшақ Ертіс өзенінен Днестр өзеніне дейінгі аумақты алып жатты. Оны шартты түрде Еділ өзені бойындағы шекара екі үлкен этно-аумақтық бірлестіктерге бөлді. Батыс Қыпшақ және Шығыс Қыпшақ бірлестіктері. Қыпшақ халқының құрылуының басталуы. Батыс бөлігіне Дунайдан Еділге дейінгі территорияны алып жатқан Тоқсаба рулық әулеті бастаған 11 тайпа кірді. Шығыс бөлігіне Елбөрілі руынан шыққан хандар бастаған 8 ірі және 8 ұсақ тайпалар кірді. Және Еділден Алтайға дейінгі территорияны алып жатты. Шығыс бөлігі күштірек болды.
Қыпшақ этносы туыстық байланыстар негізінде емес, территориялық экономикалық қатынастар қағидасы бойынша біріктірілген көптеген рулар мен тайпалар негізінде қалыптасты. Қыпшақ тайпалары Орта Азия мен Шығыс Еуропаның барлық түркі тілдес халықтарының ішінде ең көп болды. Ал олардың қоныстану аймағы ең үлкені болды. Бірақ қыпшақ халқының қалыптасуының аяқталуы монғол шапқыншылығымен үзілді. Осылайша қыпшақ хандығының территориясы шығыста Алтай мен Ертістен, батыста Еділ мен оңтүстік Оралға дейін, оңтүстігінде Балқаш көлінен, солтүстігінде оңтүстік батыс Сібірдің орманды дала белдеуіне дейін созылды. Қыпшақ хандығы екі қанатқа бөлінді. Оң қанат Торғай даласының жері, Жайық және Еділ өзендерінің аралығы Маңғыстау түбегі, орталығы Сарайшық қаласы. Оны ру ішінен шыққан хандар басқарды. Сол қанат орталықтың жерлері Шығыс Қазақстаннан бастап Сырдария, Ертіс пен Есілге дейін Жетісу құрамына кірген жоқ. Орталығы Сығанақ қаласы. Оны хандар басқарды. Оқушылар, картаны мұқият қарап шығыңыздар. Қай жерде не болғанын қарастырыңыздар. Оң қанаттың орталығы Сарайшық қаласы, сол қанаттың орталығы Сығанақ қаласы болған. Қыпшақ хандығының әлсіреуінің себептері. Қыпшақ тайпалары Хорезммен жақындасуға бағыт алды. Ірі қаңлылар бірлестігінің қосылуы, ішкі күрестің күшеюі, қыпшақтардың шаруашылығы. Араб саяхатшысы Ибн Батута дешті қыпшақтың ерекшелігі оның тамаққа өсімдік майынан басқа май қосады. Басқа елдерде мұндай ерекшелік жоқ. Сондықтан оларда мал көп болған. Ибн Батута қыпшақтар арасында ірі қара малдың көп болғандығын атап өтті. 13-ші ғасырдың ортасында еуропалық саяхатшылар Плано Карпини мен Вильгельм Рубур 10 бұқа байланған доңғалақ тарбаларды атады. Мал саны адамдарды қамтамасыз етудің көрсеткіші болып саналды. Ауғанстан, Иран, Египет және Үндістанда қыпшақ жылқыларының құны 100 динардан 500 динарға дейін болған. Қыпшақтар арасында егіншілер де болды. 12-ші ғасырда қыпшақ жерлерін аралап өткен еврей саяхатшысы Петахия бұл жерде нан жеуге болмайды, тек күріш пен тары деп жазды. Дәл осы деректі 14-ші ғасырда араб тарихшысы Әл-Омариді растады. Олардың дақылдары аз, бидай мен арпаның мөлшері аз, көбінесе оларда тары болады. Қыпшақтар арасында аң аулау кәсібі күнкөріс көздерінің бірі болды. Петахияның жазбаша деректері бойынша қыпшақтар садақпен аң аулаған. Сонымен оқушылар, қыпшақ хандығы туралы алған білімдеріңізге сүйене отырып, сіздермен бірге тапсырмаларды орындайық. Ендеше оқушылар, бізге тарихи диктантты орындау үшін көмдіктенің орнына керекті сөздер жазылу керек. Қане, бірге тексеріп көрейік. Мен сіздерге дұрыс жауаптарды ұсынамын. Қыпшақтардың тарихы қимақтардың тарихымен тығыз байланысты. 11-13 ғасырдың басынан қыпшақтар Жетісудан басқа Қазақстанның негізгі аумағында басым болды. Қыпшақтардың арасында ірі қара малдың бар екендігін
Ибн Батутта деректерінен білеміз. Қыпшақ халқының қалыптасу процесі монғол шапқыншылығымен тоқтатылды. Жарайсыздар оқушылар. Оқушылар, сіздер қалай ойлайсыздар? Неліктен орта ғасырларда Еуразия даласы дешті Қыпшақ деп аталды? Мен сіздерді ұтымды ойлануға шақырамын. Содан кейін оның жауабын сыныптастарыңызбен талқылап, мұғаліммен жауабыңызды бірге бөлісіңіздер. Оқушылар, өтілген тақырыпты қайталап, берілген дескрипторларды пайдалана отырып, кескін картасын толтырыңыздар. Құрметті оқушылар, менің ойымша, сіздер бүгін көп нәрсе білдіңіздер және сабағымыздың мақсаттарына қол жеткізе алдыңыздар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!